Elimiz үлкен сынақтың үстінде тұрған кезде мен біздің өзіміздің бойымыздағы біраз қасиеттерден сіздерді аулақ болуға шақырғалы отырмын. Біріншіден қайтер дейсің деген пейілден қашайықшы. Қайтер дейсің дегендердің алды қалай болып жатқанын көріп жатсыздар. Немқұрайлықтан қашайық. Қолды бірақ сілтей салып жүре бермейік. Сіз бен біз бір-бірімізге керекпіз. Ертең бір-біріміздің көзімізге күліп қарау үшін де, бір-біріміздің қуанышымызды тойлау үшін де, тіпті бір-бірімізбен жаға жыртысып, дауыс көтеріп, қызыл кеңірдек болып, айқайласып аттандар үшін де керекпіз. Ал енді жаңағындай қайтер дейсің деген немқұрайлықпен өмірімізді ортасынан өстіп, үзе салсақ, оны бізге кім береді? Сондықтан бір-бірімізді құрметтейтін, бір-бірімізді қадірлейтін кез келді. Міне бірнеше күн карантинде үйден шықпай отырмыз. Айтқанға бағынайық, тәртіпті болайық. Қамалған сайын, үйде оңаша қалған сайын, бір-бірімізді сағына бастадық. Адамның қадірі қасиеті арта бастады. Осы сағыныштымызды жоғалтпайық. Қазақтың төзімі керемет қой. Әлемдегі 8-ші кереметтер едім мен. Қазақтың үміті де солай. Сондықтан сол төзім мен үмітімізді сақтайық. Не көрмеген қазақпыз? Бұл белестен де асармыз. Бірақ бәріміз бірге қол ұстасып, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, мына жарға құлақ жастыққа тимей күнде ескертіп, біздің қамымызды ойлап жатқан президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың да айтқанына қолдау көрсетейік. Билік те қолынан келгенін істеп жатыр. Барлық амалдар. Мінекі көше-көшені дезинфекция жасап, подъездерге барып, дәрілеп, қаншама адам тәуекелге бел буып, оларға ауру жұқпайды дейсіздер ме? Оларға да жұғады. Дәрігерлеріміз ұйқы көрмей күндіз түні отыр. Әлеуметтік желілерден олардың шаршағанын, көздерінің, бет-ауыздарының ісіп кеткенін көріп жатсыздар. Ұстаздарыңыз да ұйқы көрмей балаларыңызға онлайн сабақ беріп, тынымсыз тірлік жасап жатыр. Сол еңбектің бәрін аялайық, бағалайық, құрметтейік бір-бірімізді.